Ара жерге құласа не болады? Модульді смартфонға қатысты әзіл пайда болды. Ол құлықтың көзі жойылды. Internet Explorer браузері енді берік қорғалғаны. Батондарды ауыздықтау, ғалымдар шағын чип жасауды қолға алды. Армысыздар, 24 кезде тарнасының эфирінде Пронет бағдарламасының кезекті шығардама. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды магнитті қалжын жайлы ақпардан бастаймыз. Ара жобасы әзілге толы. Жақында өзінің жина принципі бойынша қолданылатын смартфонның тұтынушылық үлгісі кейінге шегерілгені жайлы ақпар пайда болды. Google корпорациясы атап айтқанда Advanced Technology and Project инновациялық өнертабыстар бөлімшесі модульді смартфонды 2016 жылы жұртшылық назарына ұсынбақ. Мерзімнің кейінге шегерілуіне себеп бар. Гаджет қолдан түсіп кететін болса, құрама бөлшектері ағытылып қалатын көрінеді. Жаңа гаджетті қызықтаушылардың басына осындай ой келген. Яғни солар гаджеттің беріктігін тексеріп көрмек болады. Араны құрастырушы команданың ресми Twitter аккаунтында осы сұраққа жауап пайда болды. Гаджеттің құрама бөлшектерін бекіту қажет екен. Құрастырушылар бұл мақсатта электропарманентті магнитті қолданған. Олар модульдерді ұстап тұрғанымен күш түскенде беріктігін жоғалтатын көрінеді. Енді Google-дықтар бұл бекітпелерден де бас тартуды көздейді. Жоғарыда айтылған ресми аккаунты бір тәуліктен соң смартфонның беріктігіне қатысты ақпар әзіледі деген хабарлама жарияланды. Бірақ құрастырушыларға сенсек, бекітпелер қалайда ауыстырылатын көрінеді. Соған қарағанда әзірге араны құлатпау керек және әзілқой құрастырушыларға сене беруге тағы болмайды. Microsoft өз браузер Internet Explorer-ді барынша қорғауда. Белгілі болғаны бағдарламаның қауіпсіздігінің кем кетігі бар екен. Тіпті браузердің соңғы үлгілерде берік қорғалмаған. Хакерлер қолданушыны URL-ді басуға мәжбүрлеуі мүмкін. Хакерлік сайтқа көшкен соң қаскүремдер компьютерді басқаруды өз қолына алып, бағдарламалық қамту орната және дербес мәліметтерге қол салады. Корпорация бағдарламашылары аталған кемшіліктің көзін жойды. Ол үшін браузерді құрастырушының ресми сайтынан жаңартып алу керек. Айтпақша, Windows 10 жүйесіне арналған Internet Explorer-дің де кем-кетіктері бар. Сондықтан жаңа Edge браузеріне ауысуға асықпайтын қолданушылар үшін бұл ақпардың маңыздылығы жоғары. Компьютердің жаңа даму кезеңі басталуы мүмкін. Халықаралық ғалымдар командасы чиптің жаңа түрін жасады. Ғалымдар бұл жолы квантты механика мен оптиканың күшін пайдаға асырған. Компьютерлік процессорлар көбіне ұсақ транзисторлардан тұрады, яғни чиптің қуаттылығы оның көлеміне тікелей байланысты. Егер фотонды ауыздықтап олардың бағдарламалық кодын өзгертсе, бұрын-соңды болмаған қуаттылыққа қол жеткізуге болады екен. Ғалымдардың қуанышында шек жоқ. Бристоль университетінің мамандары мен әлемдегі ірі телекоммуникациялық компаниялардың бірі Nippon Telegraph and Telephone мен бірлесе отырып, кванттың түбіне жетті. Нәтижесінде чип бағдарламалық кодын ауыстыру тәсілімен келді. Әрбір тізбекке арнайы код жазылған соң, секундтың ішінде код ауысады. Оның жаңа қуаттылыққа көшуіне миллисекунд қажет болды, дейді зерттеушілердің бірі Жак Кэролан. Біз жылдық тәжірибелер бағдарламасын бірнеше сағаттың ішінде атқарып тастадық. Ғылыми нәтиже бар. Тіпті бұл үш ұйықтасақ та түсімізге кірмейтін еді. Ғылыми жаңалық қолданушыға не береді? Мүмкін уақыт өте келе компьютерлік чиптер және сол чиптер орнатылған құрылғылардың көлемі кішірейіп, қуаттылығы керісінше арта түсер. 80-ші жылдары жұмыс істеген компьютерлік ойын дизайнерлері ауыр кезеңді бастан өткергені белгілі болды. The iBook Guy қауымдастығы олардың қызметі жайлы ролик жасап, YouTube-ке орналастырған. Бүгінде түсі қанық графикамен ешкімді таңғалдыра алмайсыз, бірақ кезінде мамандардың мүмкіндігі компьютерге байланысты шектеулі болған екен. Видеода айтылғандай, көп компьютердің жедел жады көрсеткіші 16 килобайт еді. Сәйкесінше бейнекартаның өзіндік жады болмаған. Сол себепті 8x8 пиксель болатын дисплей тілімдермен жұмыс істеуге тура келді. Барлық суреттер осындай сегменттерге бөлінген. Оның әрбірінде бар болғаны екі түс қолдануға болар еді. Бір қарағанда бейне түрлі түсті. Егер сараптама жасап нәтижесіне көз жүгіртсек, 8x8 болатын әрбір шаршының ішінде екі түстен артық болмайтынын байқауға болады. Осы себепті дизайнерлер ойынның әрбір кадрын ойластырып орташа есеппен 9 килобайт жадыны үнемдеп отырған. Ал қозғалыстағы объектілер экран спрайттарында жүзеге асырылды. Мәселен, Nintendo компаниясы ұсынған Mario осындай 4 спрайттан тұрды, ал экран сапасы 320x200 пиксель еді.
Естеріңізде болсын, адам техника үшін емес, техника адам үшін жаралған. Пронет бағдарламасын тамашалауды да ұмытпаңыздар. 24 кейзет телеарнасында жүздескенше.